Торыбай түрмеден қайтты. Үйіне әлі жеткен жоқ. 4 жыл темір торда отырды. Мынау 120 шақырым жолдың қайтарда Сібірден қайтқандай алыстап кеткенін қарасашы. Дүрс-дүрс соққан пойыз доңғалағы жүретінің дүрсіл сияқты оң қолын жаймен көкірегіне апарды. Бұл жүрек тұсы екі дүрсіл қосылып, тұла бойын бір рахат сезім бунап өтті. Үйде 2 қатыны мен 1 баласы қалды. Олар келе жатқанын білмейді. Талтүс-тестерінен түсейін. Үстіне киген қап-қара тұтқын костюмінің қалтасына қылмыс бабы жазулы. Мұныкі қоғам мүлкіне қол салған үшін деген 176 бап. Көрсін, білсін, біріншіге барып, сан үйреніп жүрген Тұрлыбек санап көрсін, қаздай тізілген 3 санды. Миығы тартты. Ол да жігіт болып қалған шығар. Қалғанын қайдам, біздің ауыл мен ауданда қоғам мүлкіне қол сұқпайтын адам жоқ. Социализм қаншалықты кемелденсе де, адам ақыл ой шарықтап өссе де, қиыннан қиылып кеп, дайын асқа тік қасық болатындар көбейіп барады. Болмай жатса, иіп әкеп болдырады. Бас есепші Торлыбай да орынбасарының тұрақсыздығынан тұтқынға түсті. Жыл қорытындысындағы есеп беруде екеуі де құтылды. Бұл тұтқындалып түрмеге айдалды. Өйткені орақ пен балға бейнеленген дөңгелек мөр басылған құжаттың бәрінде бадырайып қол тұр. Анау болса жұмыстан кетіп, еріксіз 1 жыл алды. Табанының бірі жоқ, су жұқпас еді. Бірігіп асап, тағы біреудің обалына қалып жүрген шығар. Не болса о болсын, ол да адамзат қой. Ол бәрін жиып қойып, 1 тамшы сідігі Тұрлыбекті көргенше асықты. Вокзалдан айдары қып-қызыл көкареку деп шақырып тұрған қораз кәмпит сатып алды. 2 қатынына түкте жоқ. Тоқалдың қолына шай орамал ұстатсаң көпсінбейді, бәйбіше дәметпейді. Не шықса да тоқалдан шығады. Мен курорттан келе жатқан жоқпын. Кімсің? Торыбай болып, Қырымға талай бардым. Сонда әкелдім әтірдің неше түрін. Бәйбіше кантерлі, тоқал қолтығым терлейді деп, иіс су сеппесе жүре алмайды. Бір үйдің бунтары. Сауатты Торыбайдың езуіне күлкі үйірілді. Зырғып келген пойыз доңғалағы көне бекеттің қан тамырындай тарылған қара рельсіне табан тигізіп тоқтады. Асыққан бетте темір текпешектен ырғып түсіп тізіліп тұрған таксидің шопырына, Қалмақан көшесіне, деді де тура қарады. Анау қара киімнің суық бейнесінен сескеніп қалды да, айтсаңыз болды, деп есікті тарс жапты. Топ-томпақ москвич суылдап ала жөнелді. Әп-сәтте қыстақ шетіндегі күмбезі шипырмен көмкерілген, қақпасы көкпен сырланған, сыртында ешкімде жоқ пошта жәшігіне дейін ілінген өз үйінің дарбазасын қақты. 4 бұрышты пошта жәшігіне көзін тазалап қарай берді. 4 жыл отырғанда қарлығаш қанатындай хаттарым осы жәшікке түсіп, осы жәшіктің құшағында жатты ғой деп, бір сырлы сезім өне бойын сыбызғы әуендей сипап өтті. Дарбаза есігін даңғыр еткізіп бір қолапайсыздау қол ашты. Құдай біледі, осы бәтестің қол дей бергенде, қарсы алдында қиылған қасын қағып, тоқалы таңғалып тұрды. О, төке, қайдан жүрсіз? Деді де сауалының қолайсыз екенін сезіп, кеп қалдыңыз ба деп сөзін өзгертті. Келмей қайда барамыз? Тұрлыбек қайда? Сабақта. Бар, алып кел. Қазір жеңешеме айтайын. Бәтес күндесін жеңеше дейді. Торлыбай тоқалын емес, 16 жасынан бірге түтін түтеткен бәйбішесімен тұла бойын баласын сағынып, шым-шым етіп түскен 1 тамшы сідігін сағынып келіп тұр. Сен өзің алып кел, деп аллара бір қарағанда қап-қара киінген адамның сұсынан сескеніп, сол күйі ытқып көшеге шығып жаяу аяңға салды. Тұрғанды көрмесем, неге асықтым бұл үйге? Сол үшін ғой, бір шаңырақта 2 түтін түтетіп отырғаным. Торлыбай енді бәйбішесін көргенше жүрек аузына тығылды. Әлгінде 120 шақырым жол үстінде де бұлай өрекпімеп еді. Сол сәт зәулім үйдің есігі шалқасынан ашылып, сом денелі қара ел аңырып тұрып қалды. Өмірі салулы төсек, серппелі сезім үстінде де әйел затына еркін бермеген еркек бала күнінен берген серігі иығына басын қойып, маңдайынан иіскеп өзіне тартылды. Ол серт тұрып, көзін жұмды. Жуынып шайынып, киіміңді ауыстыр. Біреу-міреу естіп, сәлем беруге келіп қарал. Бәтес, тұранға кетті ме?
Бұл үндемеді. Қап-қара киімді лақтырып тастап, бәйбішесі құман шүмегінен ытықта құйған салқын сумен рахаттана жуынып, тап-таза гүлді сүлгімен сүртінді. Оймыш гүлі бар майдай жұмсақ сүлгіні ұстап тұрып, түрменің хлораңқыған бұжыр-бұжыр 4 қарыс шөберегінің иісі мұрнына келді. Сүртініп жатқанда Күлпаш өзінен көзін алмады. Сол күйі, сол шаттығы, сол қимылы бәрі де үлгеріп тұр. Сексеуіл шоғын салған самауыр ысылдап қайнап демде дастархан басына қонжиды. Торыбай кесені еріне тигізді. 4 жылдан бері самауыр шайын ұрттамаған ерін сіркіреген жаңбырдай жыбыр ете қалды. Артық сөзге жоқ, қасықтай қатты еркек еріннің жыбырлағанына таң қалды. Әлде 4 жыл қалайы күретешесінің жылымшы шайын ішкенде еріне бір жұмсақтықты тілеп тұрма. Бәйбішесіне көз астымен қарады. Баяғы беспенің сабасындай көнтерлі қалпы, кең пішілген әйел заты осындай-ақ болар деп көңілін демдеді. Ел жұртта кім өнерлік болды, кім келін түсіріп той қылды, томпақ шайнектің түр түйген шүмегінен сыздатып шай құйып отырып, бәрін рет-ретімен айтып шықты. Кейбіреулеріне кіріп шығарсың деді. Бұл қылтамырлығына салып басын шайқады. Түрмеден келген адамға келіп сәлем береді. Әй, торы, ол бізге 4 атадан қосылады. Өмір бар жерде өлім бар ғой. Қосақ үнсіз қалды. Бұл мақұл дегені. Күн бата 2 қатыны бар үйдің түндігі репетсіз желпілдеп, ауа райы аяқ астынан бұзылды. Дауыл тоқал жақтан соғады. Басқаны қайдам. Тортабайдың бәйбішесі ауа райын алыстан болжайтын жаугершіліктің нағозы. Ол қыстың қамын жаз ойлап қымтана білетін көреген. Бір Торыбай үшін бәріне көнді. Қыздай қосылған қосағының қойнына тоқал салып беріп, сен тәуір жігітсің, артыңда атбайларың қалсын. Менен үміт жоқ. 40-шы жылдардағы белуардан кешкен мұздай су біздің жатырымызға қатқан мұз болып жабысты. Ол енді жібімейді, сөзімді тыңда, деді шын сөйлеп. Бұл көнді. Ағайын жинап үлкендердің мәмілесін тыңдап, батасын алған жоқ. 17 жасымда соғысқа барып аман келдім. Сонда колхоз бастық ағайындарын көрсетіп, масақ теретін бала керек деп басқармамен бірдей мені де алып қалмай ма? Тізімнің ең басына қойыпты. Ұрдым ондай ағайынды деп, өз ағайынын менсінбей айтқанын істеп, бір күнде байдан қайтқан бәтесті үйіне кіргізіп алды. Бұл оның қиылған қасына емес, жатырына қызықты. Тұрлыбекті туғасын тоқал, қайнаған қазанның буымен кернейден шыққан көгала түтінге дейін мен мәтіби болам деп қиғылық салды. Чаң-шың көбейген тұста бәйбіше, мен тұранды бауырма басып бөлек шығайын деп еді. Ешқайда кетпейсің, көзіңді бақырайтып қойып, сені кісіге телмірте алмаймын деп тістенді. Әйтеуір тұранның сабағына кесірі тимесе болғанда, шаң-шың көрмей өскен баланың миы таза жетіледі дегенім ғой, деді сөзінен жаңылмай. Бірде қою түнде өзі еркектік борышын өтеп, тоқалы пейішке барып келіп балбырап жатқанда нық сөйлейтін әдетімен қадап қойды. Сен 2 тесігіңе бірдей қысып жүр. Менің қыздай қосылған қосағыма тисуші болма. Ол сен сияқты әркім бір суын ішкен құдық емес. Ол құдықты сайманымды сайлап, қайламды ауыртып өзім қазғанмын. Есіне өткені елес беріп, 2-шіден де кетіп, 3-шіден барқадан табам деп келген тоқал тырп ете алмай тыншыды. Бірақ кейде мен саған одан гөр жақынмын дегендей, шәйгесеге бәйбішенің саусағы тиіп кете жаздаса дыздықтап, иіп созылып жатады. Кесе шіркінінде оттай ыстық, ұрттамас бұрын ұсынған саусаққа көз қиығыңды салмай тұра алмайсың. Оның ар жағында көлдей болып дөңгеленген көңіл жатыр. Көңіл ынтықса, еркек солы едіреңдеп кең жерге симай кетеді екен. Суы мөлдір сиқырлы көлге қалай малтынғанын білмейде қалады екен.